Бүгін Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театрында қазақ жұртшылығы халық жазушысы, қоғам қайраткері Шерхан Мұртазаны ақтық сапарға шығарып салды. Күллі қазақ елінің жерағасы атанған нар тұлғамен қоштасу рәсіміне еліміздің әр өңірінен көптеп жиналды. Жиналған көпшілік жазушының әдебиетке қосқан өлшеусіз үлесі мен еңбегіне тоқталды. Қазақ елі қара жамылды. Елінің мұңын мұқтап жоғын жоқтаған қазақ әдебиетінің аса көрнекті өкілі. Жазушы, журналист Шерхан Мұртазаны жұрт ақиқаттың алдаспаны, шындықтың шырақшысы деп біледі. Көптеген жазушылар да, журналистер де бәрі де Шерхан шекпенінен шыққандар. Солардың тәрбиесін көргендер. Жап-жас жігіттерді алып келіп, тәрбиелеп, қаншама журналистерді Қазақстанның түкпір-түкпірінде таратып жіберді. Бірде-бір журналист Шерханнан үлгі алмаған, Шерханның батасын алмаған, Шерханның тәрбиесін көрмеген ешкім жоқ. Жолдасыңыз иман болсын, сіздің әруағыңыз халқыңызды жебеп-желеп жүре берсін, топырағыңыз торқа болсын. Шерхан сияқты асыл азаматтар 100 жылда бір туады. Нар десең нар, батыр десең батыр, халықтың алдында пікірінің бәрін ашық айтатын, ешкімнен қорықпай, жағымпаздандықты білмейтін жаңағы. Әрбір адамға жақсы ниетімен, жақсы тілегімен адамды сондай бауырып алып, жанашырлықпен маңайындағы жас жігіттерге қандай қамқор болды. Қаралы жиында Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың қоғам қайраткерінің отбасына жолдаған көңіл айту хат оқылды. Шерхан Мұртазаның отбасы мен жақын туыстарына Қазақстанның халық жазушысы, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Шерхан Мұртазаның өмірден өткеніне байланысты қайғыларымызға ортақтасып көңіл айтамын. Әдебиет пен ел дамуына үлес қосқан Шерхан Мұртазаны ақтық сапарға шығарып салуға келген халықтың санында есеп жоқ. Біркем дүниенің байыбын білген нар тұлғаны мәдениет және спорт министрі Арстан Мұхамедиұлы бастаған бір топ шенділер мен зиялы қауым еске алды. Қазақтың нағыз жанашыр азаматы. Жанды өмірінде мен жұмыс істегенде Шерханмен жиі кездесіп жүргендедім. Ағаның ақыл кеңестері көкейімде әлі күнге дейін сайрап тұр. Шерхан қазақтың батыры еді. Шерханның тіпті басқасын былай қойғанда парламенттің төрінде ештеңе айтпай отырса да ол жерде шындық болатынына халық сенетін еді. Шерханның арқалағаны алтын желені жантақ деген сөзі де өзінің бүкіл болмысын анықтап тұрғандай көрінетіні мәлім ғой. Қазақ журналистикасында Шерханның шекпенінен шыққан бір топ шәкірттері бар. Кезінде Шерхан Мұртаза, Лениншіл жас, Қазақ әдебиеті, Егемен Қазақстан газеті, Жалын альманағы сынды басылымдарда еңбек етті. Ал республикалық телеарнаны басқару кезінде үйсіз жүрген талай қазақ жастарының баспана мәселесін шешіп берген еді. Телевидениеде 30 жылдай қызмет атқардым республикалық телеарнада. Сол салаға президент болып келген кезде ешқандай әлеуметтік пакет болмаған телевидениеге бірденнен 70 пәтер алып берді. Шерхан жүрген жерінде бірінші кезекте өзінің қарамағында қызметкерлерге жағдай жасайтын. Арқамызда Шерхандай алып тұлға тұрғанда халықтың мұңын, халықтың зарын, ұлттың сөзін сөйлеңдер дейді. Күллі қазақ елінің шерағасы атанған нар тұлғаның есімі әрбір қазақтың жүрегінде мәңгі сақталады. Ұлжан Айнақұлова, Азамат Мадияров, Headliner.